Сәлем достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Видеоны көрместен бұрын каналыма тіркеліп, қоңыраушаның суретін баса кетуді ұмытпаңыздар. Сіз брокколи жейсіз бе? Егер жемесеңіз, бұл видео сізге арналады. Сіз брокколидің құрамындағы витаминдер жайлы, сіздің денсаулығыңызға келетін 6 пайда туралы білетін боласыз. Видеоны менімен бірге соңына дейін көріңіздер. Брокколи қалпына келтіруге және емдеуге ықпал етеді. Үнемі С дәруменімен тамақтану жаттығудан кейінгі қалыпқа келтіру және дене күші жағынан пайдалы әсер етуі мүмкін. Зерттеулерге сәйкес күнделікті 400 мг С дәрумені тұтынатын адамдар бұлшықет ауруын едәуір азайтты және жаттығудан кейін бұлшықет функциясы жоғарылайды дейді. Брокколидің үлкен мөлшерінде кездесетін С дәрумені ағзадағы тінтік құрылымдардың қалпына келтіруіне және сақтау үшін маңызды. Витамин жараларды сауықтыруға және сүйек пен тістің мықты болуына көмектеседі. Бұл сонымен қатар шеміршек, байламдарды, сіңірлерді, тері және қан тамырларын жасау және ұстау үшін қолданылатын коллагеннің табиғи өндірісі үшін қажет. Екінші пайдасы – брокколи күшті қабынуға қарсы. Шамадан тыс қабыну мен қабыну денеге теріс әсер етуі мүмкін. Бізде қабыну реакциялары қайталанған кезде бұл бастапқы қабынудың табиғи әсеріне, қалпына келтіруге қарсы тұра алады және проблемаға ықпал етеді. Мұндай созылмалы қабыну сіздің күшіңіздің жоғалтуы мүмкін. Сонымен қатар осындай жағдайларға себепші болады. Барлық көкөністер белгілі бір дәрежеде қабынуға қарсы, бірақ брокколи мен оның құрамында ерекше күшті екені белгілі. Бұл оның құрамында сульфарафан мен каемферолдың клиникалық әсері дәлелденген екі күшті қабынуға қарсы ингредиенттердің болуымен байланысты екен. Үшінші пайдасы – брокколи қатерлі ісік ауруының алдын алуы мүмкін. Брокколи, мысалы, қырыққабат, брюсельдің өскіндері, гүлді қырыққабат және калий сияқты. Өкпе мен ішек қатерлі ісігінің алдын алу үшін 1996 жылдан бастап үлкен зерттеу жүргізілді. Зерттеушілер көкеністің бұл түрін көп тұтыну қатерлі ісік ауруларының қаупін азайтады деген қорытындыға келді. Өкпенің, асқазанның және ішектің қатерлі ісігі – бұл қатерлі ісік түрлері. Егер сіз осындай көкөністерді көп тұтынсаңыз, олардың қаупі төмендейді. Төртінші пайдасы – брокколи бастапқы детокс диета. Әркімде болуы керек детокс бұл күндер, бірақ егер сіз қажет емес бос радикалдармен және ағзадағы басқа аурулармен күресуге көмектесетін қарапайым ингредиент іздесеңіз, онда брокколи сіздің жұбайыңыз. Брокколи құрамында антиоксиданттар бар, олар денсаулықты жақсартуға көмектеседі. Бесінші пайдасы – брокколи сау талшықтың жақсы көзі. Брокколи құрамында көп мөлшерде талшық бар. Брокколидің құрамында шамамен 4 грамм талшық бар. Ол күнделікті тұтынылатын талшықтың шамамен 15% құрайды екен. Талшық – біздің ең маңызды қоректік заттардың бірі. Бұл бізге ішектің жұмысын қалыпқа келтіруге, холестерин деңгейін төмендетуге, қандағы қант деңгейін бақылауға және денсаулықты жақсартуға көмектеседі. Зерттеулер сонымен қатар талшықты жеткілікті мөлшерде қабылдау, жүрек ауруы мен қант диабетін азайтуға мүмкіндік беретіндігін көрсетті. Алтыншы пайдасы – брокколи сау және жаңа қан тамырларын қамтамасыз етеді. Жоғарыда айтылғандай брокколи С дәруменінің керемет көзі болып табылады. Терінің және көздің сау жұмысына қажет. Дәл сол дәруменнің сіздің қан тамырларыңызға тікелей әсер етуі мүмкін екенін білетіндер аз. Сондықтан жүрек қан тамырлары ауруларының алдын алуда маңызды тірек болып табылады. Пайдалы қасиеттері бойынша брокколи басқа жемістер мен көкөністерден жоғары тұрады. Оның құрамында лимон мен апельсинге қарағанда С витамині көп. Спаржа сияқты басқа У дәрумендерінің арқасында бұл қырыққабат, ойық жараларды емдеуге сәтті қолданылады. Брокколи құрамында калий көп, ол денеде артық тұздарды кетіреді, шаш пен тырнақты нығайтады, сонымен қатар олардың өсу процесін тұрақтандырады. Бұл көкөніс жүректің жұмысын қалыпқа келтіреді және атеросклероз, инфаркт, инсульт және артрит сияқты жүрек қан тамырлары ауруларының дамуы мен көрінісін болдырмайды. Брокколи сонымен қатар тіндер мен жасушаларды қорғайды, қан түзу процестерін жақсартады, ауыр металдар мен улы заттарды денеден шығарады.
Брокколи басқа көкөністерге қарағанда мұнда көп мөлшерде болатын бета-каротинге ие. Бұл элементтің арқасында қартаю процесін бәсеңдетуге болады. Брокколиді құрайтын амин қышқылдарының саны бойынша 40 қабат тек сиыр етінен жоғары. Бұл амин қышқылдарының кейбірі бақыт гормоны деп аталатын эндоферин гормонын шығарады. Сондай-ақ брокколиді үнемі қолдану қанның күйі мен құрамын жақсартады. Брокколи туралы менің видеом сіздерге ұнаған болса, комментарий жазып, лайк басуды ұмытпаңыздар.